3 тамыз 2025 жыл, Іле Алатау паркі, Ақсай филиалы, Ақсай орманшылығы Долан сайында сағат 12:50-де өрт басталды. Өртті сөндіруге филиалдың жедел топ инспекторлары, орманшылар, лесниктер келді. Қазір өртті сөндіру, тоқтату жұмыстары жалғасуда. Таудай батырдың ұраны, бірлікте біздің күш. Намыстың оты кеудемде ұрады, жігер, қайрат, алып күш. Тұлғасы таудай батырдың ұраны, бірлікте біздің күш. Отаным мәңгі жүректе тұрады, достық, бірлік біздің күш. Талмайтын білегі бар, сөнбейтін жігері бар, от шашқан айбарынан арыстандай жүрегі бар. Шырақ боп жағылады, жебе боп атылады, намыстан жаратылған біздің елдің батырлары. Алаштың азаматы, қазақтың қазанаты, бәрінен биік тұрсын бабалардың аманаты. Қайратың кемімесін, нарың мен ақыл ойың, шарықтап бар әлемге асқақтасын абыройың. Тұлғасы